Алла жар болсын. Ұстаз, енді Дони 19 оқырманның сұрақ келген екен. 2 жылдан бері құптанған соң тахажжуд оқып жүрмін дейді. Сол дұрыс па депті? Оқи беріңіз. Өзі мынау депрессияға түскен адамдардың емі осы тахажжуд деп айтылады ғұламаларда. Тахажжуд оқи беріңіз. Содан кейін бір нәпсіні, мына депрессияда жүрген, қиналып жүрген, ана кредиті шешілмей жүрген, тендер ала алмай жүргендердің бәрі намаз оқысын. Бір нәрсесін тастасын. Бір жамандығын тастасын, темекін тастасын да, «Я Алла, сен үшін тастадым, сен маған мынаны бер. Я Алла, мен зинаны тастадым, мен өтірікті тастадым, мен мынаны тастадым, намазға жығылдым» деген сияқты нәрселерді айтса, алхамдулилла, Алла тілекті береді. Содан кейін жаңа стажыңыз санамай ақ қойыңыз. 11 жыл болды, 9 ай болды, 7 ай. Аллаға стаж жүрмейді. Құлшылыққа «Ла тамынну алейя исламакум» дінде исламда жасағандарыңды міндет қылмаңдар дейді Алла. Санамай ақ қойыңыз, Алла қабыл қылсын болды.